Жалғастырайық. Мәжіліс спикері Ерлан Қошанов мемлекет басшысының тапсырмасымен 4-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының салтанатты ашылу рәсіміне қатысты. Оған әлемнің 102 елінен 3000-нан астам спортшы қатысуда. Мәжіліс төрағасы дүбірлі дода алдында Қазақстан құрама командасымен кездесіп, мемлекет басшысының жылы лебізін жеткізді. Көшпенділер ойыны бауырлас елдердің мәдени байланысын күшейтіп, түркі әлемінің ортақ құндылықтарын әлемге паш етеді деді өз сөзінде. Президент тапсырмасымен арнайы келдім. Сіздерге біздің президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы үлкен сәлемін жолдады және де жеңіс тілеп отыр. Дүниежүзілік осындай көшпенділер ойынына қатысу деген бұл үлкен сында да мәртебе ғой. Сондықтан сол осы үлкен жолда барлығыңызға тағы да мен жеңіс тілеймін. Бүкіл қазақстандықтар сіздерге жанкүйер болып отыр.